Ассалаумағалейкум, достар! Чё там, қалайсыздар, достар? Бүгін біз сол тренировканы жалғастыратын боламыз. Қараңыздар, біз аз ғана уақыттың ішінде стронкус болып кеткенбіз, достар. Қараңыздар біздің үлкендігімізді. Содан соң, достар, мен бір баланы тауып алдым, менің артынан жүріп келе жатыр. Қайда? Ой, қайда кетіп қалды ол бала? Короче, баланы тауып алдым, о, әне келе жатыр, достар. Сол балаға қазір мен буст жасап бергім келіп тұр, достар. Қалай ойлайсыздар? Мен енді кішкене көмектескім келіп тұр ол балаға. Так, қайда кетті? О, міне, міне келе жатыр. Қазір біз тележканы алып келейік. Кішкене буст жасап, очко қосып бергім келіп тұр. Қараңыздар, өте кішкентай. Мен оған дос боламын деген сияқты көрсеттім, жаздым, сөйлестік. И міне, о, міне тележкада мына жақта бар екен. Так, біз енді ар жаққа өткізе аламыз ба екен? Ол қай жақта қалды екен, білмеймін енді. Ар жақ, мына жаққа өте ала ма, өте алмай ма, білмеймін енді. Бірақ білмеймін енді, мына жаққа өткізуге тырысамыз, достар. О, жоқ, өтпейді екен, достар. Ол бала әне жүр, өте ала ма, өте алмай ма екен, достар? Так, о, өтті, керемет, керемет, өтті, достар, қараңыздар. Ішіне отырып алсын. Мынаны қараңыздар, ема, мынандай качоктар бар. Ішіне отырып алсын. О, отырып алды, достар. Міне, буст жасайтын боламыз, достар, мына балаға көмектесетін боламыз. Так, давай, алып ал. О, бір нені алып алды. Мына ала ма? О, мына күте тұрайық кішкене, достар. Так, екеу. Давай, тағы соңғысын ала сал. Жақсы, ладно. Ничего страшного. Давайте, достар, буст жасаймыз. Мына неден ал? Давай. Футболный енді. Смело тасимыз ғой енді, біз бұндайларды оңай тасимыз, қатты қиналмаймыз. О, төртеуін алып жүрді, достар, қараңыздар. Негізі үшеуі ғой максимум. Қалай ол төртеуін алды? Түсінбедім. Кішкене лагать етіп жатыр, достар. Так. Има, кәдімгідей. Қараңыздар, достар, кәдімгідей смело тартып жатыр ғой мына баланыкін енді қазір білмеймін енді. Көреміз, ё-моё, ана бала деген в шоке отырған шығар енді. Очко жинап берейік бұл балаға. И бұл бала тренировка жасап, осы жерде смело тартатын болады, көмектесеміз осындай адамдарға. Достар, егер де сіздерге де көмек керек болатын болса, білмеймін енді мен қашан ойнайтынымды бүгін, так, өзім келесі видеоларда егер ойнайтын болсам, жазамын, достар. Ой, айтып кетемін, келесі мысалы шығып Маша мен Аю шығып жатса, сол Маша мен Аю видеода айтып кетемін, ертең ойнаймын или бүгін ойнаймын, сағат мынада деген сияқты. Осылай сіздерге де буст жасап беретін боламын, егер де мені танып жатсаңыздар. Білмеймін енді, міне мына бала, сен, мен мына атын да білмеймін, атын білмеймін. Егер де сен осы видеоны көріп отырған болсаң, видеоға лайк басып кет, каналға тіркеліп кет. Менің подписчигім секілді, білмеймін, мен подписчигім деп ойлаймын енді, бірақ енді менің подписчигім аз ғой енді, бірақ тани ма, танымай ма білмеймін. Так, бірақ енді буст жасап беріп жатырмын, себебі менің жаным ашып жатыр, себебі осындай уақытында мен деген қатты қиналып, әрең дамыған болатын. Ей, қараңыздар, біреу отырып алды тағы. Ей, түсіп кеткен несі мынау бала? Түспе, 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 отыр, отыр, отыр. Отыр, екеуіңе буст жасап беремін, ничего, ештеңе кетпейді. Екеуіңе буст жасап беремін, қорықпа. О, мынау кетіп бара жатыр ана бала, қараңыздар, достар. Жоқ, отырып ал, ей, келе, қайтып келе жатыр, ау, достар, қараңыздар. О, міне мынау да алып жатыр. Так, отырып ал. О, екеуі отырып алды. О, жоқ. Жоқ, отырмады әлі, достар. Давай, отырып ал, екеуіңе буст жасап беремін, оу. Қорықпа, смело, екеуіңді тасимын. Без проблем. Қараңыздар, отырды ма? Түсінбедім мен мынаны, достар. А, отырып алды, достар, отырды ма? Иә, отырып алды, достар. Екеуі отыр, енді екеуіне буст жасап береміз. Так, өзіміз де алып жатырмыз. Қараңыздар, достар, ё-моё, қалай болайын деп тұр мынау дейтін, ё. Кәдімгідей мен качокпын, бірақ енді, о, керемет, екеуі де алып жатыр. Енді мен екеуіне де тасып беретін боламын. Қараңыздар, достар, екеуіне де буст жасап беремін. Өзім де жасап жатырмын еще, ё-моё. Екеуіне еще өзім. Е, мынау не болып отыр? Ё-моё, заттардың ішіне кіріп кеттім мен, ё-моё. Қараңыздар, ё, мына заттарды қараңыздар, достар. Не деген көп зат мынау, өзіме алдым, қараңыздар, достар. Аналар уже алып жатыр еще. Қаншама зат, қараңыздар, достар, ё-моё. Мен деген качок болып кеткенім соншалық, мынаның бәрін қалай тартамын қазір көрейік енді, тартып көрейік, достар. Ё, алды, достар, екеуі де алды, қараңыздар, қаншама зат мынау. Үш адамның затын тасып жатырмын мен, ё-моё, достар. Қараңыздар, видеоға смело лайк, мынандай видеоға смело лайк, достар. Смело лайктарыңызды басып, каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер, достар. Осылай сіздерге де буст жасап беретін боламын. Өзім айтамын, қашан видео салатынымды, видео ойнайтынымды, қашан түсіретінімді айтамын, сол кезде кіріңіздер, достар. Қараңыздар, ё-моё, аналар деген кәдімгідей не істеп жатыр. А, айтпақшы, өткен видеода бір бала маған код жаз деген, сол кодты қай жерге жазатынын мен таппадым. Нақтырақ қай жерге жазатынымды өзің айта кетсең. Әлде көреміз енді, достар, табуым мүмкін, енді келесі видеоларда жазуым мүмкін. Сол балаға да рахмет код жазып бергеніне. Қараңыздар, достар, қаншама затынан, қараңыздар, достар, ё-моё. Качоктығымыз соншалық болып кетті ма біздің, қараңыздар. Ана өзіме зат алып жатырмын, еще мыналардың заттарын көтеріп жатырмын, достар. Мә, не деген качок болып кеттік біз, достар, қараңыздар, мен өзім заттарымды алып алайын. О, керемет, алдық, достар, қараңыздар. Мә, енді аналардың заттарын алған күту керек кішкене. Бері қарай тартайық аналарды кішкене жақындатып. Қай жерде екенін де көрініп тұрған жоққа, қараңыздаршы, бір тележка бар еді. Ол тележканың қай жерде екенін де білмеймін. Ой, ё-моё, достар. Қараңыздар, мә, мынаны қараңыздар, ё-моё. Мүмкін емес, мынау деген заттарды қараңыздар, толып жатыр. Мынаны әрең тартатын енді, естеріңізде ма? Бір рет, бірінші рет осы жерге кірген кезімде мен мына бильярдныйдың өзін әрең тартатын едім. Енді қараңыздар, бәрін үш адамның несін тартып жатырмын. Үш адамның, жақсы, екі адамдікі болса да жақсы, үш адамдікін тартып жатырмын. Қараңыздар, смело жүгіріп жатырмын ғой, ондай қатты қиналып жатқан да жоқпын, қараңыздар. Мә, қараңыздар, маған қазір 100 000 очко қосса, аналарға да 100 000, 100 000-нан қосады. Ойлаңыздаршы, бір тартқан кезде 300 000-ның затын тартып жатырмын ғой мен дейтін. Ё-моё. Достар, бұндай видеоға смело лайк. Давай, достар, мыналарға екеуіне буст жасап, тез-тез буст жасап, бұларды тренировка жасайтын. О, керемет, алып жатыр. Алып алыңдар. Ей, достар. О, бауырым, өу. Сен өзің тастайшы, сен ұялмайсың ба кішкене? Қараңыздаршы, мә. Мына бауырым енді не істеп жатыр? В шоке болып қалды ғой, достар. Жақсы, өзіміз таси берейік тез. О, ана бауырымыз да өзі тасып кетті, қараңыздар. Мына тележкадан түсіп қалды ма? Не болды? Түсінбедім мен, достар. Тележкадан түсіп қалды ма или білмеймін, түсініксіз болып кетті осы жерлері. Так, ана бауырымыз да өзі тасып жатыр. Екеуі де бөлек-бөлек өздері тасып жатыр енді. Мен жақсы, енді өздері таси берсін. Так, айтпақшы, ана бауырымыз тренировка жасауға кеткен шығар, себебі ол бауырымыз қатты әлсіз, осы жерлерде болу керек негізі тренировка жасап. Так, қай жақта екен тренировка жасап жатқан? Мына жерде, осындай жерде тренировка бар еді. О, міне, достар, қараңыздар, кіп кішкентай болып тренировка жасап. О, біз де тренировка жасайық да, қасында качок болып. О, қараңыздар, біз қасында қандай болып тұрмыз, ё-моё, достар, қараңыздар. 2200 бізде күшіміз. Оныкі примерно 1000-ға жеткен жоқ әлі, достар. 1000-ға жеткен жоқ. Менікін қараңыздар, менің гантелімді қараңыздар, ананың гантелін қараңыздар. Анау кәдімгідей маған қарап тамсанып, таңғалып отырған шығар, достар, қалай ойлайсыздар? Ё-моё. Кәдімгідей. Мен де енді таңғалатын едім мұндай адамдар. Еще мынаны қараңыздар, мен стенаның ар жағындағы нелерді көре алатын болғанмын, достар. Көре алатын болғанмын. И содан соң, достар, осы контент қызық болса, комментарийге жаза кетіңіздер. Қызық болса, осы контентті қайта-қайта сіздер үшін түсіріп, сіздерге де осындай буст жасап беретін боламын. Так. Осындай міне енді келесі жаққа өтейін ба? Жоқ, енді келесі жаққа келесі видеода өтетін боламын. Міне қараңыздар, достар, мына екеуміз бірге тасып жатырмыз үй нелерді. Нет, мына заттарды бірге. Ой, мынау кедергі келтіріп жатыр, достар, мына адам маған. Менің деңгейіме жетіп қапты уже. Мынау басында кішкентай еді ғой, басында кішкентай болғанда, менен кішкентай еді. Негізі нормальный еді, бірақ менен кішкентай еді. Айтпақшы, бағанағы бала қайда кетіп қалды, түсінбедім мен. Ол қай жерде жүріп тренировка жасап алып еді ол? Примерно білмеймін енді, 1000-ға жетті ма, жетпеді ма, 1000-ға жету керек. Әлі тренировка жасап тұр, достар, мынаны қараңыздар. Кішкене ірейіп қалған, иә, достар, бағана көп кішкентай еді ғой. Ірейіп қалған, молодец. Әлі тренировка жасап тұр, қараңыздар. Мен деген қаншама очко жинап бердім оған. Мә, осы видеоны көріп отқан болсаң, комментарийге жаза кет, мен едім осы анау мынау деген сияқты. Рахметің болса, алғысың болса, жаза кетсең болады, бауырым. Так, енді біз әрі қарай өзіміздің немізді дамытайық. Содан соң келесі видеоларда мен келесі жақта ана, білесіздер ма, естеріңізде ма, достар, келесі жақта трактор бар еді, трактор. Сол тракторды тартамыз. Сол кезде ушел отсюда дейді, жынды ма? Не дейді мынау? Не үшін кетемін, жынды ма? Мен кетпеймін, осы жерде жүремін смело. Тасимын мына жерде жатса. Мә, қараңыздар. Аспен ұрған, таспен ұрып жатыр ғой. Мә, осындай дұрыс па енді, достар, қараңыздар, мен тас беріп жатырмын, ол тұрады да ушел отсюда, кет деп жатыр маған, мені қуып жатыр. Мен оған заттар тасып кәдімгідей буст жасап беріп едім, достар. Өздеріңіз ойлаңыздаршы, дұрыс па, дұрыс емес па, соны комментарийге жаза кетіңіздер, достар. Так, содан соң, достар, мынаны қараңыздар, мен тіреліп жатырмын, білмеймін, мына жерде бағанағы бауырымыз ғой тасып жатқан. Қараңыздар, не деген көп зат алып алған ол, ё-моё. Таси аласың ба, бауырым? Қараңыздар, таси аласың ба? Біз енді өзімізге энергия жасап жатырмыз, энергия жинап жатырмыз. Ананы қараңыздар, оны тренировка жасап жатыр. Примерно менімен бірдей болатын шығар, себебі мен оған бағана очко жинап бердім ғой. Мә, қараңыздар, анау смело тасып жатыр. Бағанағы бауырымыз ғой анау, таси алмайды. Вообще таси алмай жатыр ғой, білесіздер ма? Басында бір нені, хоккейдің өзін әрең тасып жатыр еді, достар. Қазір смело бәрін тасып жатыр. Так, видео, достар, аяғына жақындап қалды. Соңына дейін көрген болсаңыздар, рахмет. Содан соң келесі ойнайтын кезімде, осыны ойнайтын кезімде, не істейтін, кіретін кезімде сіздерге видеоға айтатын боламын. Сол видеоны көріп, кіріп, сіздерге де буст жасап, дамытып беретін боламын. Немесе сіздер үлкен болсаңыздар, маған буст жасап беріңіздер деп айтып кетейін, достар. Каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Қош, сау болыңыздар.